Костанай облысында құс еті өндірісін еселеп арттыру жоспарланып отыр. Осы мақсатта Қарабалық ауданындағы құс фабрикасын қайтадан жандандыру жұмыстары қолға алынды. Бұл ауқымды жобаны іске асыруға сауда және интеграция министрлі Бәйтерек холдингі мен Қазақ экспорттық сақтандыру компаниясы қолдау көрсетті. 7 жылдан бері кәсіпорынның 24 құс қорасы қаңырап бос тұрды. Бір кездегі ірі өндірісі орнын қалпына келтіру жұмыстары осы күз мезгілі ғана басталды. Қазір кезде құс фабрикасы инфрақұрылымының 90% қайта жаңғыртылды. Сумен жабдықтау желісі дұрысталды. Бір қатар құрылыс монтаж жұмыстары жүргізілді. Атап айтсақ, шатыры жаңартылып, құстың саңғырығын шығаратын желі іске қосылды. Қазіргі кезде жылу жүйесін қалпына келтіру және электр желісін тарту жұмыстары жүріп жатыр. Алғаш кезеңде 10 құс қорасы жаңғыртылып, жылына 12,5 тонна ет өндіру көзделіп отыр. Кәсіпорын өнімдері ішкі нарықтан тыс экспортқа да шығарылмақ. Задача правительства. Үкімет пен ауыл шаруашылық министрлігінің міндеті бұл саланы 100% импорт алмастыратындай жағдайға жеткізу. 2027 жылға қарай Қазақстан халқы 800 мың тоннаға дейін ет тұтынатын болады. Яғни алдымызда үлкен мақсаттар тұр. Бұл жобаның құны 5,5 миллиард теңге. Оны іске асыруға бірқатар қаржы құрылымдары қолдау көрсеткен. Ал Қазақ экспорттық сақтандыру компаниясы оған кепілдік беріп отыр. Ауыл шаруашылығын қаржыландырудың тәуекелі көп. Сондықтан екінші деңгейлі банктер, басқа да қаржы институттары оған бара қоймайды. Қазақ экспорт бұл жағынан бізге үлкен көмек көрсетіп отыр. Құс фабрикасын қалпына келтіру екі кезеңнен тұрады. Кәсіпорын толық қуатына көшкенде мұнда 350-ден астам жұмыс орны ашылады. Мағауия Қалиев, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, Хабар 24.